Иә, балалар, сонымен, видео түсірдіңдер ме? Ағай, біз иә, айта қойыңдар. Біз ұмытып кетіппіз видео түсіруді. Кешіріңізші, ағай. Иә, ағай, бізді кешіріңізші. Ал жарайды, онда қазір тез тез видео түсірейік. Қандай видео түсіреміз, қазір ойластырамыз бірге. Біздің ең алғашқы, менің ойымша, видеомыз ол челлендж болсын, жарайды ма? Иә, жарайды, ағай. Ал енді жүріңіздер менімен бірге челлендж түсіреміз. Иә, ағай. Иә, ағай, жүр, кеттік. Ал міне, балалар, мен қазір түсіріп тұрамын, сендер бір бірден шығып тұрасыңдар. Қазір мен не тәттілерді де алып келіп қойдым. Ал ең бірінші қыздардан бастайық. Иә, келе ғой, Қарлығаш. Осылайша олар видеоларын түсіріп болады. Өте қызық болды, иә? Иә, ағай, өте қызық болды. Иә, маған да ұнады, өте әдемі, қызық болды. Ал жарайды, ұлдар, түнде болып қалыпты. Ертең азанда көреміз, қанша просмотр болған, қанша подписчик қосылған. Жарайды, балалар, сау, қайырлы түн. Қайырлы түн, ағай. Мә, өте қызық түсірдік, иә? Иә, қызық түсірдік. Енді ертең нормально бір подписчиктер қосылса ғой. Так, қанша подписчик қосылыпты, қанша лайк болыпты? Мәссаған, мынау деген керемет жаңалық қой. Тез тез балаларға барып айтайын. Қыздар, қыздар. Не болды, ағай, таң азаннан? Иә, ағай. Мынаны қарасаңдаршы, біздің просмотрымызды қараңдар. Қанша? 10 000. Уже біздің хаусымызда 10 000 подписчик. Не, рас па, ағай? Бұны ұлдарға айту керек. Иә, барып ұлдарды шақырып келейік. Не болды, ағай? Біздің хаусымызда уже 10 000 подписчик. Жер, мәссаған, видеомыздың просмотрын енді 30 000 ғой. Не, ағай, бұл керемет жаңалық қой. Иә, сол керемет жаңалық болған соң сендерге айтып тұрмын. Бұл вообще бомба болып келе жатырмыз. Қазір тағы видео түсіреміз, жарайды ма? Енді өздеріңе аккаунт ашыңдар да, өздеріңе түсіріңдер видео, жарайды ма? Иә, жарайды, ағай. Вау, бұл бомба жаңалық, иә? Иә. Ал жарайды, балалар, мен жұмыстарыммен кетіп бара жатырмын, ренжімесеңдер. Иә. Жүр енді, осындай керемет жаңалықпен серуендеп келейік. Екеуің ғана ма? Ну иә. Бәріміз бірге серуендесек қайтеді? Біздің бәріміздің еңбегіміз ғой бұл. Иә, келісемін. Ал жарайды, жүріңдер, ағайдан сұранып көрейік. Ағай вроде рұқсат береді ғой, өзі кетіп қалды ғой. Алып жүріңдер онда, кеттік. Кеттік. Достар, біздің сериалымыз аяқталды. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Енді қандай сериал түсірейін, міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіздер. Бұл жерде осылайша олар дамып, ары қарай видео түсіріп, дамып кетеді. Содан соң олар уже бір бірін параларын тауып алады, көргендеріңіздей. Ал жарайды, достар, всем пока.